Саламатсыздар ма, YouTube каналының көрермендері. Бүгін сіздермен чечевицадан көкөніс қосып, котлет жасайтын боламыз. Сонымен бізге керегі чечевица, имбір, сәбіз, болгар бұршақ, пияз, лимон, картошка, май, тұз, капуста керек болады, панировочные сухари, разрыхитель, шыбырыш, оливковый май керек болады бізге. Петрушка айтылмай қалды ғой деймін. Сонымен біз бірінші чечевицаны жақсылап жуып, суға салып қоятын боламыз. Бұл бір жарты сағаттай тұру керек кішкене жібіп, оған дейін көкөністерімізді турап, қуырып қоя беретін боламыз, бұқтырып. Барлығын өте майда тураймын. Капустант осылай турадым, кішкене үстінен тағы да көлденеңдеп кестім, майдалан қарап. Пиязды да майдалап турайтын боламыз. Өте тойымды, етке бергісіз, керемет котлет шығады. Сәбізімізді түркіден өткізетін боламыз. Болгар бұрышын майдалап кубик қып тұрадым. Ашшы бұрыш турасаңыздар да болады. Мен ашшы бұрышты порошогын салдым. Балар аттым ашшыны жемейтін боласын. Түркіден, әрі түркіден өткіздім. Имбирді майда түркіден өткіздім. Шамалғаны дәмі шығу үшін істедім. Мен майда жағымен түркіледім. Сарымсақты да осы майда жағымен түркіледім. Сарымсақ, картоп, картоптар жағымен түркіледім. Енді осылардың бәрін түркіден өткізіп болғаннан кейін үстіне кішкене тұзымызды салып, қызыл бұрышымызды салып, оливка майын құйып, жақсылап араластырып, бір қуырып бұқтыратын боламыз. Табамызға көкөністеріміздің бәрін кішкене жұмсатып бұқтырып алатын боламыз. Түбін қозғай отырамыз. Ішінде оливковый май бар. Табаның өзінде кішкене майлап жағылды. Артықмай қойған жоқпын. Енді дайын тұрған чечевицамызды жақсылап жуамыз да блендерлейміз. Жыл суда кем дегенде жарты сағаттай тұрса, жақсы жібіп қалады, дайын бол. Үстіне петрушкамызды саламыз, лимонын саламыз кішкене, сөйтіп майдаланғанша блендерлеп шығатын боламыз. Не осындай майда бол. Езіліп, осыны суып тұрған, кішкене қуырып алғанмыз, суыпқан көкөнісімізді үстіне салып араластыратын боламыз. Бұл жерде разрыхитель саламыз.
сухари, панировочные сухари мы салам с. Сейчас варим стер, первый момент какой куем с. Сосун котлет формага салып, майга курбалатын боламыз. Осылай жақсылап араластырып, кішкене 10 минутқа қоямын. Рассекретімізді салдық. Бұл жерде тақтайдың бетіне кішкене пішевый пакет салып, соның үстіне жасадым. Кішкене маймен байлап қойдым. Былай бірденен жасап, бірденен майға салып пісіре берулеріңізге де болады. Мен алдын ала осылай бірінші дайындап алдым. Өте көп емес, оң ғана қателес шықты бұл жерде. Осыны енді қысып тұрған майымызға екі жағын жақсылап пісіріп алатын боламыз. Орташа отта қатты қысып кетуге болмайды, өте жайып пісуге де болмайды. Міне майымызды құйдық, енді жайлап қуырып алатын боламыз. Жан жағында осылай қалың бүкітсіз де болады. Міне біздің котлетіміз дайын болды. Сіздермен бірге болған Лейла.